Сәлем, менің құрметті көрермендерім, YouTube каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен 2 ағзаттан тұратын осындай күшті тәттінің рецептімен бөлісемін. Анда ыдысқа, отқа қоятын ыдысқа сүтімізді құямыз. Осының үстіне шоколадымызды саламыз. Сөйтіп орта отқа қойып ерітеміз. Яғни шоколадымыз еру керек, сүтіміз де жылиды сол уақытта. Содан кейін қатты көп ұстамаймыз, сразу оттан аламыз. Бастысы ерісе болды. Міне осыдан кейін енді осыны кәдімгі погружной блендермен минимум 1 минут, максимум 1-2 минут осылай пробивать етсеңіздер, миксермен күшті болады. Содан кейін осыны жаңағы ыдыстарымызға бөліп құйып, бетін пищевой пленкамен жауып, холодильникке кемінде 3-4 сағатқа жібересіздер. Сонда ол қатып, кішкене формасын ұстайды. Содан кейін жейтін кезде үстіне банан турап, кокосовый стружка сеуіп, немесе клубникамен солай сәндеп жесеңіздер де күшті болады. Бұл тәттіні жасауға өте аз уақыт кетеді. Менің максимум 5 минут уақытымды алған шығар. Қалғаны стабилизацияға кетеді уақыт. Но зато результаты күшті. Жасап көріңіздер сіздер де.